Таң яхшы болсын республика, үйіңізге тынышлық. Балы қараушылар. Бүгін біздің студияда қонақта республикамыздың Ноғаймыз районының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлейтін МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазановна Шахмирзова, МСОС орталықтың алдыршы құлықшыларының бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Хош келдіңіз. Яхшылық көріңіз. Сау болыңыз. Бүгінгі телеберуімізді бағыслама сүйеміз Ноғай районының МФЦ орталығының күнделік әрекетіне. Міне айтып отырсаңыз екен, қайсы жылдарда Ноғай районында МФЦ орталығы түзілді? Ең алдымен неше адам болып құлық өтіп бастадыңызды? Біздің районда біздің орталық түзілген 2014 жылда. Ең басында қиын еді, басылағамыз 5-6 адам мен штатымыз да 14 адам болмаға керек еді, ама яңғы орталық көп адамдар білмейді таныды зат екен. Соның үшін адамдарды ару специалистлерді алмаға біраз қиын еді. Ең басында біз өзіміз специалист болақ адамдар, кандидаттар өзілері келіп, Росреестрға, басқа органларға келіп, өзілері үйреніп, оқып, бар затқа да манесіне шығып, язып, оннан соң тестированияда озып, сөйтіп алынғанлар. А оннан артында еңіл болып басылаған, неге десең, яңы специалистлер келсе, бізде ететан специалистлер өзілері үйретеді танеділер, өзілері көрсетеді танеділер. Орысша айтсаң, наставничествадай болып, сөйтіп ақырын-ақырын үйренгенлер. Йол көрсеткенлер. Йол көрсеткенлер. Шүкір Аллаққа специалистлеріміз айттықым келеді, ару біледілер құлықларын, бар затты манесіне шығып та біледілер. Білмегенлерін жоғары органлардан сұрап, басқалардан біліп, тешкеріп, білмеге шалысадылар. Міне бүгін күнде орталықтан неше адам құлық өтеді саулайы? Бүгінгі күнде 13 адам құлық өтеді бізде, бар-бар штатпан. Ама специалистлер 5-6 боламыз. Міне бір специалистіміздің ару құлық өтетін, өзінің құлығын білетаған, білмеге шалысатаған специалистлердің бірісі міне Нателла Николаевна Бабайназарова. Аңламды, сау болыңыз айтқаныңызға толысынша. Енді айтсаңыз екен, сосы орталықта көплігін өкіметлік муниципал бұйымларын толтырасыз. Сөйткен заманда міне 10 елға еуқ заман ішінде сіздің бажарған құлықларын, тамамларын соға келіп, санларымен қайғадыр деп айтпа боласыды, бажарылған істілерді? Айтқым келеді, біз ең басында 14-ші елда ашылған заманда бізде аз еді боршыларымыз. Но кенімде біраз бұғын заманда 30-50 бұғында мен бек сүйінгенім, біз 50 адамге ярдамластық деп. Оннан озып, елден елға мұңға қосылды, 2000, 3000, ене сүйті-сүйті бізде көп бола береді бұл бұйымлар, бас түрлі-түрлі органлардан. И барған-барған сайын көп боса, сонаға өзімізді сүйінеміз, біз нағадыр дейтіп білеміз, науын етеміз, науын етеміз деп, манесіне шығатанына сүйініп барамыз өзіміз. Білмеймен адамдарға ярайым, ярамайым бізім еті таң құлығымыз, арвыр адам өзінің борышыман келеді, өзінің бұйымыман ем арвыр адам арумен де келеді, яманымен де келеді. Міне специалист болып құлық өтпеге, үшін айтсаң, бек қиын болады. Специалист қайтып, қайды адамлермен, арвыр адамдың көңілей, не еттік үшін қайтып құлық өтетін, Нателла Николаевна айттып, озяқ. Әші, көп адамлар келеді бізге. Есілі адамларда, яс адамларда. Әсөбені балларды сөй 14 ясында паспортта амаға әкеледер, аңламайдылар. Зата кенді, зата етейінді аңлатамыз, үйретеміз. Анаған қалқыларды әкеліп, сөйіз дават етеділер. Сүйініп паспортларымды аладылар. Егерді, үйді, ода көп шақарда, Нагайский районда да осын, көп адамлар келедер. Ерді афармет әтпеге, үйді афармет әтпеге. Сауайнан да кәрлейміз, помағайым, чем можым.
Аңламлы. Бір тәл таппаға шалысасыз. Ашы, ары бір бұйымыман кен адам жүрегіне Джамиля Рамазанын айтқандай, тиісті ашқышты тауып, ел тауып, сіз түйін емағын шешіп, оны ярдамасып ерес. Міне, біз яңларда сізді де болған заманда көрдік, ол затты со күнделікте сіңізді. Міне, Хайырбек Катаганов, Адыгы Хабыл ауылынан, Зауы ПМК 44-дан кен келді. Икон разылық банкетті сізгің еткен бұйымыңызға. Енді сорама сүйетті аным. Міне, со бұйымлар ақында айтсаңыз екен ашықлап. Міне, балалар туған заманда оларға, балаларға төленетін ақша аяғынан қайдан білеміз, сіз мағлұматлар түзетес, қағытларды. Қағытларды қайдан көлік айдау үшін, автомашина айдау үшін правалардың болжалы озған заманда оны етес, қайдан білейім, үйлер сатып аладылар, ерлер сатып аладылар. Оннан да басқа қайдай бұйымларды отырасызды? Баға паспортларды етілінеді бізде. Оннан басқа, міне, құлыққа шығы атырсаңыз, сөйлі судимасты жоқ екен, со қағытта керек болады. И сон үшінде бізге келеділер. Көпілер госуслуги етпей келеділер. Сөз аулай, услугалар электронный да бар. Онда ярсын адамлар аңламайдылар. Келіп, бізде енді сонды услуга да бар, что біз госуслугидан еткен адам услугады бізден береміз. А міне сізде официалы сайтта да бар болыр. Қайдай бұйымлар бітіретаныңызды. Оннан да түсет анлары көп болыр арзелер адамлардан. Бізде официальный сайт бар, республикадың сайты бар. Онда бізімде бөлігіміз бар. Оннан басқа сөйлігі яшауда социалық... Төрел білдір. Аши сонда да бізге керек, халққа керек сорауларға яуап береміз. О, ВКонтакте МФЦ Ногайского района деп. И телеграм-канал бар бізде МФЦ Ногайского района. Онда да көп сораулар береділер, орға да қолымыздан келгенше толы яуап берме шалысамыз біз. Ем міне біз көрдік, сізде терминалар да бар. Біз біліп, адем банкларға, түрлі ауылларға, қалаға бармай, сол терминалдар арқасында сойырды кеген жерінде орталықта төлемей болады, сонда үкіметтік пошталарын. ЗАГС услугаларда көп береді адамдарды бізге. Повторный қағыттамаға соны реквизиттермен келіп бізде төлейдер. Өзімізде де Сбербанктың терминалы да бар, компьютермен төлейміз онда. Екі түрлі бар. Аше бізге келсе адамдар сөз үшін ең басында құлғыт басыланды, бізде реквизитлеріміз жоқ еді, терминалды орналастырға шейін басында қиын еді. Сол үшін Адыхабыл районының банкына баратан еділер төлемеге. Сөйлі келселер, сонерде карточкаман терминалда да, екішке терминалда да госпошлина төліп болады. Адамдарға еш біряққа барма керек ту, келділер, бізде бүйімін шештілер, бар затты еттілер, икет еділер. Турасын айтқан заманда қысқасынан, егер адам екі жерде істейтін болса, бүгінгінде қиынақ, аяқ үшін, ару қиынақ, әйеліне ажетсілеу үшін, қайдам заманы болмайды болжалынды етпеге өз бұйымын дейді. Сізге орталыққа келген адам, әрқайсысы да бірек күн үшінде, санаулы күндер үшінде өз бұйымларын бітірме болады. Аше. Ну, каждый несім. Арвыр адам, арвыр бүйімдің өзінің заманы бар. Айтып озғаман онадан алдында. Арвыр сөз үшін паспорт аляқ үшін бір заман, басқа қағыт аляқ үшін бір заман, праваға... Ну, например, МВД услугалары паспорт болса 5 күн. Прописка. Прописка болса 5 күн. Росреестрдікі қажды услугасы онда көп орда, потому что онда ерткі, үйткі, қажды, онда почти около 100 услуг. Соны төлемеге, нетпеге, өзінде заманда бар, өзінде госпошлинасында бар. Сонымын 3 күн бар, 5 күн бар, 12 күн бар. Анаған, в основном, по своим, да, каждый өзінің регламенті мақұлығы деді. Өз болжанына көрі. Аше. Енді сора мәсует таным, мұны ауыл муниципал түзілістілерімен қайдай әлде байланыслар түзілген сізді? Біз ауыл муниципал, біз өзімізде муниципал учреждение деп сайыламыз. Сонынан себеп барымызде администрациядың қолында құлығы етеміз. Администрация өзі үйгінлайды. Девет пе керек, девет пе керек деп. Ама икон халқы ауылында, еркен юрт ауылында
Адель халк ауылында бізде емада біргере специалист шығып құлғы өтпеге болады. Көп адемлер бізге МФЦ-ға, кемеге қиын болатан болса, еркен шахарға сөз үшін. Со ауыларға шығып, бізім специалистлер құлғы өтпе боладылар. Ем адемлер сонда да варма болады. Бізде графикімізде де сайтта, официальный сайтта графикте бар. Қайсы специалистлер шығатанда, озатларда бар. Сөз үшін... социальный фонд справкалар керек болса, басқа сондай керекли затлар бар болса, специалист еверсе керек затты, информация электронна. Сол сатли 5 минут, 15 минуттың ішінде сол қағыт келеді электронна. Соны өзіміз шығарып береміз. Ауылларының главаларына тілегеміз. Сол затларды аңлатыңыз, біз міне надо ерде құлық өтеміз, келісінлер деп не десе, біраз қайтып айтайымды. Біз Ноғай муниципал районда құлық өтеміз. Біз еткен госпошлина, бізге келген госпошлинадың біргесегі бізім районға да келеді бюджетке. Сон үшін ар заманда да мен тілеймен бізім районның яшаушыларына, бізге келдіңіз деп. Мен аңлайман көплерге Адыхабыл районға бармаға еңіл болады. Ама госпошлина бізге келсе, бізім районда қалады. Сол манеменде айтама мен, бізге келіңіз, бізде тотыряқпыз сол затларды, бар затты бізде де сөйтіп етілінеді. Тек районымызға да пайда болақ деп, сон үшін айтқым келеді. Амына 10 жылға жуық заман бойында орталықтың әрекетінде, Ноғай муниципал район администрациясының бюджетін қайғадыр санда толтырғасызды? Мен сөйлі деп айталақ тұман, неге десең, алдын біз елдің соңында Беританик ол ғаварды, нағадыр-нағадыр сөйлі. Санларман. Аше санман. Бүгінгі күнде сөйлі, әнтте бізде сайылған ек, неге десең, Росреестрдің госпошлиналары басқа болады. Ор бары шөтпан бізге өзілері келеді. И сонан соң саулайында сайып, онсың береміз біз. Оқа барды. Енді міне Жамиле Рамазанын айтсаңыз екен, сіздің орталықтың өктемілері міне бізім алдымызда тұрын, Наталья Николаевна. Оны да басқа міне сіз айтып өзіңіз, бағаны сөзіміздің басында яс адамларыңыз ақында. Тек нөлдерді де Диана Темирова сауғаланды сізді мен біліп. Міне со яс специалистеріңіз ақында да айтсаңыз екен. Олар құлыққа ұмтылысықларын көрсетеділер ме? Мен айталақ тұман, бізде яман специалистлер құлық өттеді деп. Неге десең, халықпан құлық өтпе бек қиын. Арвар адем біреу ұрсыспа келеді. Міне ертең болады сондай адемлер, ертеңте тұрады, зат етеймді, өзімдің ішімде қайнағанын, қайда барайым, қой МФЦ барайым, сонда ұрсысайын деп, сөйтіп келеді аналарда болады өкінішке. Ондай адемлермен бек қиын болады құлық өтпе. А болады адемлер келеді, аңлата алмайды зат. Зат керегін өзі де аңламайды. Бір жерде айтқандар саған наун етпе керек деп. И білмейді. Соны тешкеріп, сонаға сабыр болып, құлық өтпеге шалысады специалистлер. Сон үшін мен айталақ тұмын, яман специалистлер құлық өтеді бізде деп. Нау ару, нау яман деп. Сөз үшін ең басынан басылып, құлық өтеді аналардың бірісілері болады. Прохорова Альбина, Диана Темирова. Оннан соң келгендер Зарема Каракаева. О да шалысып құлық өтеді, о... бек бауырмалы, яныплі, бір раз, бір өтірік бір зат етте қалғылып отырса, мен айталақ тұман өтірік еттеттеп. Бір зат өзіне ярамаса, күйголекленіп, еламаға етіп, мен науын деветкім келеттеп сүйтеді. Оннан соң келгендер, мене Нателла Бабайназарова, Арслан Канглиев, Баймурзов Рамазан, ор специалистлер барысы де халықпан құлғы тетанылар. Біреу бір зат аңламаса, біреу бір зат айталмаса, басқасы қосылып, со бірге шалысып, бірге ярдамласып, адемдің келген адемдің көңіліне етпе шалысадылар. Біреу біраз бақырып кеседі деп, ашы біраз тұнсалып, оны қойыңыз үйтіп, омайтаған. Бір кішкей әйелдей болып тұрамыз, ашы. Қауай бір коллективіміз, татым болып тұрамыз, бір-бірімізге қосылып, нетіп, паматет, успокаивать етіп. Мене сөз үшін мен айтқым келеді деп біре ойланады, кімді организацияда ең
керекли адам, сөз үшін директор, бухгалтер, специалист. Мен айталық туман науы кетсе, көрнікту он құлығы, он орны, йоғы білінікту деп айталық туман. Сөз үшін мәне бізде курьер болып құлығы теді, Мұрат Наптугов, неше бір ел о құлығы теді, көп елар құлығы теді. Мен білемен, ол йоқ болса, аяқсыз ғандай боламыз. Не десең, о қағытларды басқа органға акетпеге керек. Орды еткермей керек, азыр қағытларды бізге әкемей керек. Арвыр заттың өз заманы болады деп айты озынты, неге десең, біраз кешіксе адемлер өзілері тел соғып. Елбетті қалқыман құлғыт пе еңіл құлықты ол, еңіл үсті ол. Кенем өзінде де сіз икон манелі емпайдалы құлықты бажарас, аперім сізің әрекетіңізге. Енді міне қайдай сағынулар етер едіңіз? Біздің есігіміз ашық барысыне де, сегізден бесеуге шейім, алтауға ярым кірге шейім. Біз үйлөді де яппаймыз. Неге десен, көп адамдар үйлі заманында, өзінде үйліге шыққан заманда борышын толтырғысы келеді. Сол заманда да бізге шауып келіп, етек берік қағытларыңызды беріп кетпе боласыз. Сон үшін, міне, қолымыздан кейінше сізге ярдамас баш алысамыз. Бізде бар сондай адемлер келеділер, міне на специалистке келемен деп, міне на кесем менің бар воршымды тотырады на адем деп, сондайлар да бар. Үйренген специалист. Үйренгенлер, аше бір тіл тапқанлар, бар сондай яшаушылар келеділер, мен құры сізге келікпен деп, бізім МФЦ-ге келетанлар да бар. Мен затқа тағда сүйінемен басқа Адыхабльский районнан, Эрсаконнан, Старокувинкадан, сондан Кошқабілден бізге келетанлар бар. Она да сүйінемен, затқа сүйінемен, бізге келінен соң, бізде ор яшауының қайдам өзіне керек манелі сорауларын шешкенлер деп, сона да сүйінеміз. Енді болса сыйлы телеқараушылар, мен сізді шақырамын. Ноғай районының МФЦ орталығының күнделігі ақында еткен бізім репортажымызды қарамаға. МФЦ Ноғай муниципал районының орталығы Еркіншахар поселогының Некрасов атлы орамындағы екі шарлақлы меканда орынласқан. Сосы көп функционалы орталығында көплігін өкіметлік муниципал бұйымларын бітіреділер. Районның яшаушылары орталықты түрлі бұйымларымен йоқлайды. Әрбір келген адамды орталықтың құлықшылары елі шырайларымен йолығып, түрлі сұрауларын шешуге әр яқлы ярдама асадылар. Өз құлықларын ендіруде орталықтың специалистлері елбетті бас есті сапатлыққа етеділер. Егер сөйлігі заманда адамдар бірнеше құлықларда істілеп, өз бұйымларын бажармаға заман таппасалар, орталықта олардына келген мағлұматларын кептестіріп, бәленше түрлі сұрауларын бір-екі күннің ішінде шешіп жіберетілер. Соға көрі МФЦ орталығы Ямағаттың яшауында мәнелі орынды тұтады. МФЦ-де бүгінгі күнде бізде 5 орын болады, 5 универсальный деп айтсаң, құлықшы. Универсальный дегенім, ор бары сорауларды да біледі, адамдар кесе бар сорауларды шешпеге шалысадылар. Неге десең, бізде бір жолмен барылмайды, бізде бар сораулар, бар органлардың бұйымлары бізде бір жерде болады. Адам сөз үшін міне бала туды, бізге келсе, ең басынан свидетельствасынан басылап, ИНН, СНИЛС бар затын пропискасында несінде бізде етпе болады. Әлбетте құлықшы таппаға қиын болады. Не десең, бізге келсе, міне ең басынан басылап, бізім құлығы басылаған адамлар көп ауысқан. Не десең, біріншілей, біреу әйел түзіп кетеді, біреу басқа ерге көшеді. Біреу басқа құлықтавады. МФЦ өзінің күнделік әрекетін түрлі жөнелістер бойынша бардырады. Айтпаға үкіметлік органларына керекті мағлұматларды ярастырып, санаулы күндердің ішінде яшаушыдың жүрегіне жетпей шалысадылар. Нателла Бабайназаровадай орталықта көп жылдардың бойында құлық ететін специалистлердің арымасы әрекетліктері арқалы яшаушылардың бұйымлары толысынша ем жоғары сапатлықта толтырылатылар. Табылғанда тоқталмай дегенше қайратлы етекші Джамиля Шахмирзевадың шалысуымен Ноғай районының МФЦ орталығы өз әрекетін жоғары дәрежеде бардырады. Сол зат ақында орталықты йоқлаушылар да икон разылықпен бекітеділер. Мына Нагайский районда многофункциональный муниципальный центр ашылған. Сол ашылғаннан бері мен мында как частный гость болып келемін, көп
өзім құлықларыман. Бек аккуратны, бек аңылатып нетіп қызлар құлық өтеді. Яслар да бар, қызлар да бар. Бек ару нормально абиснет нетеділер. Бек помагат етеділер. Білменіңді абиснет етеділер. Мен бір құлығыман кесем, мұна нағайыске, мұнаға функционалының центрге құлығым бітіріп кетемен. Машалла, сау осын қызлар, яслар ару помага етіп, открыто объясняетіп, нетіп, помагат етеділер. Бек разыман, бек ару құлық өтеділер. Көтірі бір несі де нетпейділер, айтпаймыз, нетпейміз деп айтпайдылар. Машалла, қызлар, яслар, бек ару объясняетіп, нетіп, заманымыз ек нетіп, көтірі қарамай нетпей берген немізге, вопросымызға немізге ответ береділер, борышларын ару толтырадылар. Машалла, бек разыман, часто именно мына Ногайский многофункциональный центрге мында келемен, не десең, маған мында бек ярайды, мына коллективпен құлық өтпеге. Адыха білге бармы, именно мында келемен, мында бек мына коллективпен сплачонна құлықларым часто мында келетан мен, сон үшін часто мында келемен. И машалла, коллектив, яслар да болсын, қызлар да болсын, машалла, бек разыман. МФЦ орталығының құлықшыларының арамас қанығысылы әрекетлігі арқалы, дүртіміздің әдемдерінің яшау сапатлығы арбатында үйірленіп барар деп ойланамыз. Джамиля Рамазанына, Нателла Николаевна, сау оңыз бүгін бізім студия келіп, сөз сөйтіп бізім қараушыларға толысынша өзіңіздің әрекетіңіз ақында хабарлағаныңызға. Мен сізге алда құлықларыңызда бәрді етімізлерді ораймын. Амен болса, сыйлы телеқараушылар, сіздің есіңізге яны бір салып озайым. Бүгін бізім студияда қонақта болды. Ноғай Мұспа районының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлей таған МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазанына Шахмирзова, сөз орталықтың алдышы специалистлерінің бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Мен бүгін сізбен аманласамын, яхшылықпен қалыңыз.